Сәлем достар, наш туковар арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видео бізде кедей отбасы, кедей өмір деген сериал болады. Ұнайды деген ойдамын. Арнама тіркелу болады. Телефоныңызды басып, подписканы басып, колокольчикті басып кетіңіздер. Біз сериалымызды бастайық. Анашым, неге біз осындай жерге келдік? Қызым, енді кетеміз. Я білем, бірақ осындай жерде тұрудың қажеті жоқ қой. Қызым, енді осындай жерде тұрамын, енді басқа амал жоқ. Кедей болдық біз. Кедей болудың қажеті жоқ еді. Қызым, мен түсінем сені, жаным, қызым. Мен түсінем ғой алттым. Бірақ амал нешік? Осы жерде тұрамыз. Бака ақша тапқаннан кейін үй сатып аламыз. Түсінікті ме? Ақылым тыңдашы. Жарайды, ақылыңызды тыңдаймын. Бірақ екі төсек болу керек қой, неге бір төсек ұстап тұрсың сен? Ой, қазір ұмытып кетіппін, қазір алып келем. Ана жер далада тұр, қап далада екен ғой, алдым ұмытып кетіппіз. Бәсе, міне қызылға сен жат. Ал мен осы жасылға жата берем, жарай ма? Ал енді түн болып жатайық. Так, светтер сөндірейік мына. Жақсы. Так, оны төсегін сала берейік па? Мен төсегін сала берем мен. Қай жерге жатамыз? Осы жерге жата берейік. Болды, мен төсегін салалым. Жақсы, анашым. Мен жаттым. Қарлықтың қызым. Менің ақылды қызым. Менің осы жата берейін мен. Таң атқан соң. Қарлықтың маған. Так. Мына төсегімді бір жерге жинап қойын. Мына коробкаға салайын. Ой, неге коробкаға? Ой, бір коробкаға сыймайды екен ғой мынау. Қайда салам мен туй бір. Жоқ қой бірден дұрыс. Мына салсайыншы. Күйен екен. Анашым дейтін жаманды шаршаған сияқты ой. Оятпай қойын, кез тұрар өзі. Сен таң атқапты, маған қайырлы таң. Қызым, тұрып алғансың ба? Анашым, қайырлы таң. Я тұрып алдым. Ерте тұрып жақсы ғой. Бүгін не істейміз? Бүгін ба? Мен білмеймін. Может быть, мен жұмыс іздейтін шығармын. Жақсы, жарайды. Мен болсам, мысалы, көшені аралап істейтін шығармын. Жақсы, бірақ көшені аралайым деп магазинге кіріп кетіп, бір нәрсе алып жүрмей, ақшам жоқ екенін білесің ғой? Я алмаймын ғой, уайымдамаңыз. Жақсы. Ал біз таңғы ас ішпейміз бе? Ой, қызым, біздің ақшамыз жоқ па білесің? Әзірге біз тамақ іше алмаймыз. Жарайды енді. Жақсы, онда мен кеттім. Көшені аралауға. Жақсы қызым, ал мен жұмыс істеуге кетейін. Жақсы. Қызым, содан төсекті жинай салшы. Ал өзің төсегі байды. Мен мына коробкаға салып тастамын. Мына коробкаға сала салыңыз. Жақсы. Жақсы, анашым, мен кеттім. Жақсы қызым, сау бол. Өзіме дейтін. Мынау телефон алу керек. Оған да ақша жинайын мен. Жақсы, онда мен жұмыс іздеуге кеттім. Мына көше қандай әдемі. Және де адамның көп жүреді екен. Қандай күшті. Так, ана қыз не қарап тұр бізге? Бізге қарап тұр ғой. Осы көшеге бірінші рет келіп тұр ма немене? Бәле. Аң-таң болып қарайды ғой, ужас.
Ханымдар, сіздерге өзі қаншарада айтамын, мен сіздерге сөйлемеңіздер, жан жаққа қарамаңыздар. Мен түсіріп жатырмын ғой, бұл прямойға шығады ғой. Кешірім сұраймыз. Мә, қандай күшті. Ана жерде не болып жатыр? Что-то журналистер келген бәлкім осы көшеге. Екі ханымдан сұхбат алып жатқан сияқты. Қойыңыздар, сіздерден сұхбат алғанша бір басқа біреудің алғаным дұрысырақ. Жақсы, өзіңіз білесіз. Иә, өзіңіз білесіз ғой. Ой, ана жерде бір ханым тұр ғой. Мүмкін осы қыздан сұхбат алармын. Ой, ана журналист маған қарап тұр ма? Жақсы, мен онда түсейін. Не болды? Сіз сұхбатқа шығасыз ба? Не? Сұхбатқа ма? Жоқ, шыға алмаймын, ренжімеңіз. Одан да бізден ала беріңізші. Жоқ, сіздерден алмаймын, өйткені сіздер жаңаға қарап дұрыс сөйлей алмайсыздар. Мен де дұрыс сөйлей алмаймын, мүмкін басқа біреуден аласыз сұхбат. Одан да мен кете берейін, иә? Ойбай, неге? Просто сұхбат тасқып кеттірғаным жоқ. Жақсы, сау болыңыз. Жарайды, өзіңіз білесіз. Мына қайда жүр, уже кеш болып кетті ғой. Келеді, әлі келмеген бе? Мен жұмыстан келдім ғой. Мен терезеден қарап көрейінші. Жоқ қойын, мен бұны қайдан табамын? Туф, бір ертерек қайт деп едім ғой мен оған. Жарайды, кішкене күте тұрайын, егер келмей жатса полицияға барамын. Ана журналист Сағат деген қызық екен, не сұхбатла жазады ғой. Неге жетті қалыптан тез-тез жеме кірейін. Сен қыз қайда жүрсің? Анашым, кеш жарық, қалайсыз? Ой, сен де бір, мен сені іздеп таппай жүрмін ғой. Кеш болып кеткеннен кейін қап-қараңғы. Мен шошып өле жаздадым. Ой, серьез. Назар, сөйлей берме. Короче, мен сирена жүріп, журналист болып жатқан ғой. Журналист болып жатқан кезде. Ой, іздеп кеттім. Той дұрыстап, маған түсіндірші. Короче, журналист сияқты келген бір көшеге, мен көшеде сирена бердім ғой. Мына көшеде ме? Я, осы көшеде журналист жүр екен. Бір қыздан сұхбат алып жатыр екен. Мен тұрғым ғой. Еще сол екі қыз маған бір түрлі қарады. Қойш, бір түрлі қарады ма? Я, маған кәдімгі бір түрлі қарады. Сосын, короче, журналист ұрысты ғой. Не үшін? Саған ба? Жоқ, маған емес. Ана екі қызға ұрысып қуып жіберді да. Сосын мені шақырды ғой сұхбатқа. Не? Сосын сен не дедің? Сосын әрине жоқ деп қашып кеттім. Уф, дұрыс істепсің, шошып кеттім ғой, сұхбаттасты екен деп. Ой, анашым, сізде тұрақсы бар ғой.